қыздарына окси чай өте күшті чай, бұның пайдасы өте зор, негізгі бар, иммунитетке де жақсы, ағзаға да жақсы да. Бірақ мен өзім лично қатты ұнағаны, Новый годта қатты бір вирус жүрде, прям температурам көтеріліп, укол алып, антибиотик система алып, бәрін жазып болған менде қақыр кетпей қойды, прям андай жөтел басылмай қойды. Сол кезде осы чайды ішкеннен кейін, где-то бір-екі күннен кейін, прям, знаете, қақырғым бәрі андай шыға бастады. То есть, недегі өкпедегі ана антибиотиктен кейін қақыр қатып қалады ғой, соны жібітіп, прям күштілеп тұрып, ана трубаларын бәрін тазалап, бар оның қыздар пашақ-пашағын шығарып тұрып тазалады ғой мен өкпемді осы чай.